Біз тікелей эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз. Ұлттық арна осындай қиын қыстау кезеңде әрқашан халқымен бірге екенін айтқымыз келеді. Алматыда болған әуе апатынан қаза тапқандардың саны 12 адамға жетті. Дегенмен кейбір деректерге қарасақ, олардың саны 14-ке жеткен айтылуда. Алдағы сағаттарда төтенше жағдай мамандары орталық коммуникациялар қызметіне келіп, соңғы ақпараттарды жеткізеді деп жоспарланған. Бүгін таңертең Алматыда 95 жолаушысы, 5 экипаж мүшесі бар ұшақ апатқа ұшады. Радардан жоғалып кеткен әуе кемесі Бек Air әуе компаниясына тиесілі. Ұшақ әуе жайдан тысқары аумақта қоршауы бар нысанға барып құлаған. Кейбірі деректер бойынша жерге соғылған. Абырой болғанда үстіне ұшақ құлаған үйде адамдар тұрмаған. Төтенше жағдай мамандары ұшақ ішіндегі адамдарды дереу қауіпсіз жерге шығарып, жедел медициналық көмек көрсетті. Осы апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінің шұғыл желісі іске қосылды. Айта кетейік, бүгін таңертең 7-ден 5 минут кеткенде Алматыдан Нұрсұлтанға бағытталған Bek Air әуе компаниясының ұшағы радардан жоғалып кетті. Көп кешікпей апатқа ұшырады. Ұшақ апатының себебін анықтау үшін премьер-министр Аскар Маминнің төрағалығымен арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Твиттердегі парақшасында жазды. Жолаушылар ұшағы апатынан қаза тапқан азаматтардың туыстарына көңіл айтқан президент зардап шеккендерге көмек көрсететінін де жеткізді. Сондай-ақ апат себебін анықтау үшін арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Кінәлілер заңға сәйкес қатаң жазаланады делінген Твиттердегі жазбада. Елбасы Нурсултан Назарбаевта жолаушылар ұшағының апатқа ұшырауына байланысты көңіл айтты. Алматы әуежайынан ұшып шыққан Bek Air әуе компаниясы ұшағының апатқа ұшырауы салдарынан қаза тапқандар мен зардап шеккендер жайлы хабарды зор күйзеліспен қабылдадым. Қайғыға ортақтаса отырып, қаза болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтамын. Барлық зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуін тілеймін делінген жеделхатта. Дарег Назарбаева Қазақстан Республикасы парламенті сенатының атынан Алматы маңындағы әуе апатында қаза болғандардың туған-туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Алматы облысында ұшақтың құлағаны туралы хабарды естіп, қайғыға ортақтасатынымызды жеткіземіз. Қаза болғандардың туған-туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтамын. Сіздердің қайғыларыңыз бәрімізге де ортақ. Зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуін тілейміз. Мәжіліс депутаттарды ұшақ апатынан қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтты. Бүгін палатаның бюро отырысынан ашқан мәжіліс төрағасы Нурлан Нигматулин барлық депутаттық корпус атынан Алматы маңындағы ұшақ апатынан қаза тапқандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Біз апат салдарынан қаза тапқандар туралы хабарды терең қайғы қасіретпен қабылдадық. Осы қайғылы жағдайға байланысты барлық депутаттардың және өз атымнан қайтыс болғандардың отбасыларына, туған-туыстарына қайғырып көңіл айтамын. Біз сіздердің орны толмас ауыр қайғыларыңызға ортақтаспыз делінген жеделхатта. Сондай-ақ Нурлан Нигматулин зардап шеккендердің тезірек сауығуына тілектестік білдірді. Ал дауға қалған Bek Air әуе компаниясы болса, жұртты сабырға шақырып жатыр. Ұшағы апатқа ұшыраған фирма қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып, ресми мәліметтер шықпайынша өзге ақпараттарға сенбеуге шақырып отыр. Ғаламторда жарияланған мәлімдемеде марқұмдардың отбасына қажетті көмектің көрсететіне де айтылған. Ұшақта болған жолаушылардың тізімі шықты. Ресми дерек бойынша ұшақта 95 жолаушы, 5 экипаж мүшесі болған. Қазір зардап шеккендерге медициналық, психологиялық көмек көрсетілуде. Дәл қазір апат болған жерде біздің тілшілеріміз де жүр. Жедел құтқару операциясы жүріп жатқан оқиға орнынан Алматыдағы тілшіміз Бауыржан Жақсымбек хабарлайды. Бауыржан, байланыстасыз? Bek Air ұшағының апатынан қаза тапқандар саны 15-ке жетті. Бұл туралы қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Тлеухан Абдилдаеv хабарлады. Оқиға орнында 14 адам қаза тапса, бір адам номер 4-ші клиникалық ауруханада көз жұмған. Сонымен қатар Алматыда жедел жәрдем бригадалары 66 адамды жеткізген, оның ішінде 50 адам ауруханаларға жатқызылды. Нөмір 4-ші клиникалық ауруханаға 19 адам, қалалық шұғыл медициналық көмек көрсету орталығына 13 адам, орталық қалалық ауруханаға 3 науқас жеткізілді. Ал балаларға шұғыл медициналық көмек көрсету орталығына 9 бала жатыр. Сонымен қатар Алматы облыстық көп профильді клиникалық ауруханасында 6 науқас жатқызылған. Қаланың барлық шұғыл қызметтері ұшақ апаты болған жерде жұмыс істеуде. Қазір апат болған жерде адам қарасы көп. Оның ішінде жедел қызметтерінен бөлек журналистер мен ауыл тұрғындары да бар. Құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Жергілікті жолдардың тарлығынан кейбір жедел жәрдем қызметкерлері көліктері өте алмауда. Полиция мен ұлттық ұлан сарбаздары қоршау аймағын уақыт өткен сайын кеңейтуде. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Әріптестер. Рахмет. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы маңында ұшақ апатынан адамдардың қаза болуына байланысты ертең, яғни 28-ші желтоқсанда жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялады. Әуе апаты салдарынан қаза тапқандардың ішінде генералдар кеңесі қоғамдық бірлестігінің төрағасы, ішкі істер министрлігінің ардагері генерал-майор Рустем Қайдаров та бар. Бұл ақпараты қоғамдық бірлестіктің мүшесі Махмұд Төлеғұлов растады. Рустем Қайдаров 1940 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Бесқарағай ауданында дүниеге келген. Осы саладағы еңбегі үшін ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қызметкері атағымен және парасат орденмен марапатталған. Ұшақ апатынан қайтыс болғандардың ішінде біздің әріптесіміз Informburo KZ порталының редакторы Дана Круглова да бар еді. Ол жаңа жылы мерекесін осы Нұрсұлтан қаласындағы ата-анасымен қарсы алмақшы болыпты. Алайда қайғылы апат бұл аруды бұл арманына жеткізбеді. Апатқа байланысты Нурсултан Назарбаев әуежайында арнайы штаб құрылып жұмыс істеп жатыр. Ол жерде тілшіміз Оңғар Алпысбайұлы бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын. Оңғар, соңғы ақпараттарыңызбен бөліссеңіз. Оңғар, эфирдесіз. Рахмет Альбина, қайырлы күн, құрметті телегөрмендер. Біз міне Нұрсұлтан Назарбаев әуежайында тұрмыз. Бұл жерде арнайы штаб жұмысын жалғастырып жатыр. Көріп отырсаңыздар, оларға арнайы бөлмеде берілген. Қазір ол жерде мамандар жұмыс істеп жатыр. Осы тікелей эфирге қосу үшін біз бір маманда шығып бізбен сұхбаттасуға сұраған болатынбыз. Жұмыстың қауырттығын айтып, олар сұхбаттан бас тартты. Әрине түсінікті жағдай. Сондықтан бұған дейінгі эфирімізде де айтқандай, біздің алдын ала жазып алған сұхбатымыз бар. Соны режиссерлар эфирге берсе, көрейік. Жедел жәрдем қызметінің 5 бригадасы дайын тұр. 20 психолог, дәрігерлер, қажетті мамандардың барлығы. Осы жерде зардап шеккен азаматтардың туған туыстарына көмек көрсетуге әзірміз. Штабтың жұмысына толғарақ тоқталатын болсақ, бұл жерде жаңағы ұшақта болған жолаушылардың жақындары, туыс-туғандары келіп, өздерінің сол жолаушылар туралы, жақындары туралы толық ақпарат ала алады. Көріп тұрсаңыздар, мінекей мамандар іште отыр. Оларға барсаңыз, тізім бойынша кез келген жолаушы қазір қандай жағдайда екен, оған қандай көмек көрсетіліп жатқанын толық айтып бере алады. Одан бөлек тағы да бір бөлме жасақталған. Ол жерде қазір ақпарат бойынша 20 психолог жаңағы жолаушылардың туыс-туғандарымен жұмыс істеп жатыр. Әрине, олардың туыс-туғандарына да оңай соқпағаны анық. Сондықтан бұл жерде психологтардың көмек көрсетуі аса маңызды. Бұған дейін біз осы ұшақта болған жолаушылардың бірінің құрбысымен де тілдесіп үлгерген болатынбыз. Режиссерлар тағы да оны эфирге берсе, эмоциясын тамашалады. Аман болай, осындай жағдай болмасын деп тілеймін. Hazırlıklı stüdyo bizda Nursultan Nazarbayevimiz. Иә, енді штабтың атқарылып жатқан жұмыстарынан тағы да бір ерекшелігі бұл осы жақтағы туыс-туғандары егер Алматыға, яғни Алматы қаласындағы әуежайға баратын болса, кез келген сол жаққа баратын ұшаққа тегін отырғызып, Нұрсұлтан қаласынан Алматы қаласына дейін жеткізулеріне мүмкіндіктері бар. Яғни кез келген ұшақта бос орын болатын болса, жолаушыларды тегін отырғызатта Алматыға дейін жеткізіп салады. Бұл әрине олардың туыс-туғандары үшін, олардың көңілдері үшін үлкен көмек. Біз алдағы уақытта да осы әуежайдағы жағдайды бақылауымызда ұстаймыз. Дегенмен мүмкін штаб мүшелерімен тағы да сұхбаттасуымызға мүмкіндік туар. Қаншама журналистер қауымы, тілшілер қауымы дәл осы жерде қазір ақпарат күтіп отырмыз. Біз тек қана ақпарат күтіп қана қоймай, жаңағы жолаушылардың туыс-туғандарына бірге қолдау көрсетуді өзімізге мақсат тұтып алдық. Қаза тапқандардың туған-туыстарына журналистер, тілшілер қауымының атынан қайғырып көңіл айтамыз. Ал жарақаттанғандарға емдері шипа беріп, тез арада сауығып кетулеріне тілектеспіз. Алда тағы да тың ақпараттар болатын болса, сіздермен бөлісуге дайынбыз. Альбина, сөз өздеріңізде. Рахмет, Оңғар. Алдағы сағаттарда да тың ақпараттарды күтетін боламыз. Ұшақ апатынан зардап шеккен жолаушылармен қазір психологтар жұмыс істеп жатыр. Мамандар қайтыс болғандар мен жарақат алғандардың туған-туыстарына, жақындарының қай ауруханада жатқан туралы ақпарат беруде. Олар қайғылы оқиғаға ұшырағандар мен аман қалғандарды тізімнен іздеп жәрдемдесуде. Ал осы жантүршігерлік апаттан кейін Бек Air әуе компаниясының қызметі уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ еліміздің Fokker 100 ұшағының ұшуына да әзірге тыйым салынды. Өйткені арнайы құрылған комиссия мен тергеушілер тобы дәл осы ұшақ түрімен болған оқиғаға не себеп болғанын анықтауы тиіс. Оның үстіне бұл Fokker 100 әуе кемесімен болған алғашқы келеңсіз жағдай емес. 3 жыл бұрын Бек Air әуе компаниясына тиесілі осындай ұшақтың алдыңғы шассиі шықпай қалған есте. Сөйтіп бір сағат бойы әуеде қалықтап, ақыры көбік төгілген алаңға қонған еді. Абырой болғанда жолаушылар аман қалған болатын. Жалпы Fokker 100 Нидерландыда шығарылған жолаушы ұшағы алғаш рет 1986 жылы әуеге көтерілген. Елімізде 2013 жылдан бері пайдаланылады. Максималды жылдамдығы сағатына 856 шақырым, салмағы 24 тонна, 107 жолаушы сыяды. Екі қозғалтқышы бар. Айта кетерлігі Bek Air компаниясында осындай 9 Fokker бар. Апаттан зардап шеккендерге шұғыл түрде қан керек. Сондықтан дәрігерлер алматылықтардан көмек сұрайды. Қол үшін созамын деушілерге мына мекенжайларға барып қан тапсыруларына болады. Алматы қаласы Бұқар Жырау көшесі 47-ші, телефон 274-31-99 және Алматы облысы қан тапсыру орталығы Қаскелең кенті Абылайхан көшесі 42-ші үй, телефон 877-77-12-28-04. Қазір оқиға орнынан тілшіміз тағы да баяндайды, сөзді берсек әріптесімізге. Алматыда Нұрсұлтанға қарай бағытталған Bek Air әуе кемесінің ұшағы таңғы сағат 7:22 шамасында радардан жоғалған. Осыдан кейін оның жақын маңайдағы Қызылту мен Гүлдала шекарасына құлағандығы туралы анықталды. Қазіргі таңда мұнда ешқандай өрт болған жоқ. Ал оқиға орнынан қазіргі таңда 14 адам қаза тапқан, сонымен қатар 20-дан астам адамның өмірі қыл үстінде дейді мамандар. Сондай-ақ 8 баланы да қазіргі таңда шұғыл жедел қызмет көрсетіп жатыр. Сонымен қатар дәл қазір оқиға орнында жолаушылардың туған-туысқандары мен арнайы тәртіп сақшылары қоршауға алып, осы жерде төтенше жағдайлар қызметтері дамылсыз жұмыс жасауда. Мендегі әзірге бар ақпарат осы. Рахмет. Жаңа ғана тікелей байланысқа шыққан әріптесіміз Бауыржан Жақсымбек болатын. Апаттан жапа шеккен жолаушылардың алғашқы легі Алматыдағы нөмірі 4-ші қалалық ауруханаға жеткізілді. Ол жерде қазір біздің түсіру тобымыз жүр. Тілшіміз Алмат Әбдіраманға сөз берсек. Алмат, байланыстасыз? Біз қазір нөмір 4-ші қалалық клиникалық ауруханасында осында жүрміз. Психологтар жұмыс істеп жатыр. Ұшақ апатынан зардап шеккендердің туысқандары осында келіп, тізімде бар ма, жоқ па, осында емес пе, соны анықтап жатыр. Дәл қазір тізім бойынша мына жерде ақпараттан тасалып қойған. Бұл жерде тақтада 18 адам түскені айтылған. Оның жетеуі жансақтау бөлімінде жатыр. Әлі күнге дейін туысқандар келіп жатыр, оларға психологиялық көмек көрсетіп жатыр, дәрігерлер сабыр сақтауға шақырып жатыр. Сондай-ақ бұл жерде барлық дәрігерлер заңсыз қызмет етіп жатыр. Астанаға рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесіміз Алмат Әбдіраман болатын. Алматыда болған әуе апатынан қаза тапқандардың саны 15 адамға жетті. Алдағы сағаттарда төтенше жағдай мамандары орталық коммуникациялар қызметіне келіп, соңғы ақпараттарды жеткізеді деп жоспарланған. Бүгін таңертең Алматыда 95 жолаушысы, 5 экипаж мүшесі бар ұшақ апатқа ұшырады. Радардан жоғалып кеткен әуе кемесі Бек Air компаниясына тиесілі. Ұшақ әуежайдан тысқары аумақта қоршауы бар нысанға барып құлаған. Кейбір деректер бойынша жер үйге соғылған, абырой болғанда үстіне ұшақ құлаған үйде адамдар тұрмаған. Төтенше жағдай мамандары ұшақ ішіндегі адамдарды дереу қауіпсіз жерге шығарып, жедел медициналық көмек көрсетті. Осы апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінің шұғыл желісі іске қосылды. Айта кетейік, бүгін таңертең 7-ден 5 минут кеткенде Алматыдан Нұрсұлтанға бағытталған Bek Air әуе компаниясының ұшағы радардан жоғалып кетті. Көп кешікпей апатқа ұшырады. Ұшақ апатының себебін анықтау үшін премьер-министр Аскар Маминнің төрағалығымен арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің Твиттердегі парақшасында жазды. Жолаушылар ұшағы апатынан қаза тапқан азаматтардың туыстарына көңіл айтқан президент зардап шеккендерге көмек көрсетілетінін де жеткізді. Сондай-ақ апат себебін анықтау үшін арнайы үкіметтік комиссия құрылды. Кінәлілер заңға сәйкес қатаң жазаланады делінген Твиттердегі жазбада. Елбасы Нурсултан Назарбаев та жолаушылар ұшағының апатқа ұшырауына байланысты көңіл айтты. Алматы әуежайынан ұшып шыққан Bek Air әуе компаниясы ұшағының апатқа ұшырауы салдарынан қаза тапқандар мен зардап шеккендер жайлы хабарды зор күйзеліспен қабылдадым. Қайғыға ортақтаса отырып, қаза болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтамын. Барлық зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуін тілеймін делінген жеделхатта. Дарег Назарбаева Қазақстан Республикасы парламенті сенатының атынан Алматы маңындағы әуе апатында қаза болғандардың туған туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Алматы облысында ұшақтың құлағаны туралы хабарды естіп, қайғыға ортақтасатынымызды жеткіземіз. Қаза болғандардың туған туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтамын. Сіздердің қайғыларыңыз бәрімізге де ортақ, зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуін тілейміз делінген. Мәжіліс депутаттарды ұшақ апатынан қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтты. Бүгін палатаның бюро отырысын ашқан мәжіліс төрағасы Нурlan Нигматулин барлық депутаттық корпус атынан Алматы маңындағы ұшақ апатынан қаза тапқандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтты. Біз апат салдарынан қаза тапқандар туралы хабарды терең қайғы қасіретпен қабылдадық. Осы қайғылы жағдайға байланысты барлық депутаттардың және өз атымнан қайтыс болғандардың отбасыларына, туған туыстарына қайғырып көңіл айтамын. Біз сіздерді орны толмас ауыр қайғыларыңызға ортақтаспыз делінген жеделхатта. Сондай-ақ Нурлан Нығматулин зардап шеккендердің тезірек сауығуына тілектестік білдірді. Қалған Bek Air әуе компаниясы болса, жұртты сабырға шақырып жатыр. Ұшағы апатқа ұшыраған фирма қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып, ресми мәліметтер шықпайынша өзге ақпараттарға сенбеуге шақырып отыр. Ғаламторда жарияланған мәлімдемеде марқұмдардың отбасына қажетті көмектің көрсетілетіне де жазылған. Ұшақта болған жолаушылардың тізімі шықты. Ресми дерек бойынша ұшақта 95 жолаушы, 5 экипаж мүшесі болған. Қазір зардап шеккендерге медициналық, психологиялық көмек көрсетілуде. Әуе апаты салдарынан қаза тапқандардың ішінде генералдар кеңесі қоғамдық бірлестігінің төрағасы, ішкі істер министрлігінің ардагері генерал-майор Рүстем Қайдаров та бар. Бұл ақпаратты қоғамдық бірлестіктің мүшесі Махмұд Төлеғұлов растады. Рүстем Қайдаров 1940 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Бесқарағай ауданында дүниеге келген. Осы саладағы еңбек үшін ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қызметкері атағымен және парасат орденімен марапатталған. Ұшақ апатынан қайтыс болғандардың ішінде біздің әріптесіміз Informburo KZ порталының редакторы Дана Круглова да бар еді. Ол жаңа жыл мерекесін осы Нұрсұлтан қаласындағы ата-анасымен қарсы алмақшы болыпты. Ұшақ апатынан зардап шеккен жолаушылармен қазір психологтар жұмыс істеп жатыр. Мамандары қайтыс болғандар мен жарақат алғандардың туған туыстарына, жақындарының қай ауруханада жатқаны туралы ақпарат беріп жатыр. Олар қайғылы оқиғаға ұшырағандар мен аман қалғандарды тізімнен іздеп жәрдемдесіп жатыр. Готовы бригады скорой медицинской помощи. Жедел жәрдем қызметінің 5 бригадасы дайын тұр. 20 психолог, дәрігерлер, қажетті мамандардың барлығы. Осы жерде зардап шеккен азаматтардың туған туыстарына көмек көрсетуге әзірміз. Барлықтарына енді шыдамдық, сабырлық тілеймін. Барлық аман болайын, осындай жағдай болмасын деп тілеймін. Ал осы жантүршігерлік апаттан кейін Бек Air әуе компаниясының қызметші уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ елімізде Fokker 100 ұшағының ұшуына да әзірге тыйым салынды. Өйткені арнайы құрылған комиссия мен тергеушілер тобы дәл осы ұшақ түрімен болған оқиғаға не себеп болғанын анықтауы тиіс. Оның үстіне бұл Fokker 100 әуе кемесімен болған алғашқы келеңсіз жағдай емес. 3 жыл бұрын Бек Air әуе компаниясына тиесілі осындай ұшақтың алдыңғы шасси шықпай қалған есте. Сөйтіп, 1 сағат бойы әуеде қалықтап, ақыры көбік төгілген алаңға қонған еді. Абырой болғанда жолаушылар аман қалған болатын. Дәл қазір апат болған жерде біздің тілшілеріміз жүр, оны айтқан болатымыз. Жедел құтқару операциясы жүріп жатқан оқиға орнынан Алматыдағы тілшіміз Бауыржан шығады. Бауыржан, сөз өзіңізде. Бек Air ұшағы ұшып шыққан жол жабылды. Қазір әуежай 2-ші жолақпен жұмыс істеуде. Сонымен қатар соталды тергеу жұмыстары да басталды. Ішкі істер министрлігі мен орталық аппаратының Алматы және Алматы облысының көліктегі полиция департаментінің, сонымен қатар төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлерінен тәжірибелі жасақ жедел іздестіру жұмыстары құрылды. Ведомство мәліметінше оқиға орнына күзетке алынды. Апат болған жердегі жұмыстарды үйлестіру үшін ішкі істер министрлігінің орынбасарлары, полиция генерал-майорлары да келіп жеткен. Әзірге мендегі ақпарат осы, әріптестер. Рахмет. Тікелей байланыста болған әріптесіміз Бауыржан Жақсымбек болатын. Апаттан зардап шеккендерге шұғыл түрде қан керек. Сондықтан дәрігерлер алматылықтардан көмек сұрайды. Қол ұшын созамын деушілерге мына мекенжайларға барып, қан тапсыруларына болады. Алматы қаласы Бұқар Жырау көшесі 47-ші үй. Телефон 274-31-99 және Алматы облысы қан тапсыру орталығы Қаскелең кенті Абылайхан көшесі 42-ші үй. Телефон 872-77-12-28-04. Алматыда болған әуе апатынан қаза тапқандардың саны 15 адамға жетті. Алдағы сағаттарда төтенше жағдай мамандары орталық коммуникациялар қызметіне келіп, соңғы ақпараттарды жеткізеді деп жоспарланған. Бүгін таңертең Алматыда 95 жолаушысы бар, 5 экипаж мүшесі бар ұшақ апатқа ұшады. Радардан жоғалып кеткен әуе кемесі Бек Air компаниясына тиесілі. Ұшақ әуежайдан тысқары аумақта қоршауы бар нысанға барып құлаған. Кейбір деректер бойынша жер үйге соғылған. Абырой болғанда үстіне ұшақ құлаған үйде адамдар тұрмаған. Төтенше жағдай мамандары ұшақ ішіндегі адамдарды дереу қауіпсіз жерге шығарып, жедел медициналық көмек көрсетті. Осы апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінің шұғыл желісі іске қосылды. Айта кетейік, бүгін таңертең 7-ден 5 минут кеткенде Алматыдан Нұрсұлтанға бағытталған Бек Air әуе компаниясының ұшағы радардан жоғалып кетті. Көп кешікпей апатқа ұшырады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы маңында ұшақ апатынан адамдардың қаза болуына байланысты ертең, яғни 28-ші желтоқсанды жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялады. Жалпы Фокер 100 Нидерландыда шығарылған жолаушы ұшағы. Алғаш рет 1986 жылы әуеге көтерілген, елімізде 2013 жылдан бері пайдаланылады. Максималды жылдамдығы сағатына 856 шақырым. Салмағы 24 тонна, 107 жолаушы сыяды. Екі қозғалтқышы бар. Айта кетерлігі, Бек Air компаниясында осындай 9 Фокер бар. Ұшақта болған жолаушылардың тізімі шықты. Ресми дерек бойынша ұшақта 95 жолаушы, 5 экипаж мүшесі болған. Қазір зардап шеккендерге медициналық, психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Әуе апаты салдарынан қаза тапқандардың ішінде генералдар кеңесі, қоғамдық бірлестігінің төрағасы, ішкі істер министрлігінің ардагері генерал-майор Рустем Қайдаров та бар. Бұл ақпаратты қоғамдық бірлестіктің мүшесі Махмұт Төлеғұсов растады. Рустем Қайдаров 1940 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Бесқарағай ауданында дүниеге келген. Осы саладағы еңбегі үшін ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қызметкері атағымен және парасат орденімен марапатталды. Ұшақ апатынан қайтыс болғандардың ішінде біздің әріптесіміз Informburo кезет порталының редакторы Дана Круглова да бар еді. Ол жаңа жылы мерекесін осы Нұрсұлтан қаласындағы ата-анасымен қарсы алмақшы болыпты. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы маңындағы ұшақ апатынан адамдардың қаза болуына байланысты ертең, яғни 28-ші желтоқсанда жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялады. Ұшақ апатынан зардап шеккен жолаушылармен қазір психологтар жұмыс істеп жатыр. Мамандар қайтыс болғандар мен жарақат алғандардың туған туыстарына, жақындарының қай ауруханада жатқаны туралы ақпарат беруде. Олар қайғылы оқиғаға ұшырағандар мен аман қалғандарды тізімнен іздеп жәрдемдесіп жатыр. Жедел жәрдем қызметінің 5 бригадасы дайын тұр. 20 психолог, дәрігерлер, қажетті мамандардың барлығы. Осы жерде зардап шеккен азаматтардың туған туыстарына көмек көрсетуге әзірміз. Барлықтарын енді шыдамдық, сабырлық тілеймін. Барлық аман болай, осындай жағдай болмасын деп тілеймін. Барлықтарын енді шыдамдық, сабырлық тілеймін. Апаттан зардап шеккендердің алғашқы легі Алматы әуежайына жеткізілді. Апаттан аман қалған жолаушылармен кездескен біздің түсіру тобы сол жерден байланысқа шығады. Нұрхан, соңғы жаңалықтармен бөлсең. Қазір Алматы әуежайындамыз. Бұнда қалалық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері, әуежай мамандары, Бек Air қызметкерлері мен қалалық денсаулық сақтау басқармасының өкілдері журналистер үшін баспасөз мәжілісін өткізді. Қалалық денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша, қалалық 4-ші ауруханаға, қалалық жедел жәрдем ауруханасына, сонымен қатар қалалық балаларға көмек көрсету ауруханаларына жалпы саны 66 адам жеткізіліп, солардың 50-і ауруханаларға жатқызылған. Ал 12 науқастың жағдайы тым ауыр. Зардап шеккендерге қаладағы білікті дәрігерлер, психологтар көмек көрсетіп, қажетті дәрі-дәрмектермен және өзге де қажетті заттармен қамтамасыз етуде. Сонымен қатар қалалық денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша, қажет болған жағдайда республиканың әр аймағынан білікті мамандар санавиация арқылы жеткізілмек. Рахмет. Апаттан зардап шеккендерге шұғыл түрде қан керек. Сондықтан дәрігерлер алматылықтардан көмек сұрайды. Қол ұшын созамын деушілерге мына мекенжайларға барып қан тапсыруларына болады. Алматы қаласы Бұқар Жырау көшесі 47-ші үй, телефон 274-31-99 және Алматы облысы қан тапсыру орталығы Қаскеленгенді Аблайхан көшесі 42-ші үй, телефон 872-77-12-28-04. Алматыда болған әуе апатынан қаза тапқандардың саны 15 адамға жетті. Алдағы сағаттарда төтенше жағдай мамандары орталық коммуникациялар қызметіне келіп, соңғы ақпараттарды жеткізеді деп жоспарланып отыр. Бүгін таңертең Алматыда 95 жолаушысы, 5 экипаж мүшесі бар ұшақ апатқа ұшады. Радардан жоғалып кеткен әуе кемесі Бек Air компаниясына тиесілі. Ұшақ әуежайдан тысқары аумақта қоршауы бар нысанға барып құлаған. Кейбір деректер бойынша жер үйге соғылған. Абырой болғанда үстіне ұшақ құлаған үйде адамдар тұрмаған. Төтенше жағдай мамандары ұшақ ішіндегі адамдарды дереу қауіпсіз жерге шығарып, жедел медициналық көмек көрсетті. Осы апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінің шұғыл желісі іске қосылды. Айта кетейік, бүгін таңертең 7-ден 5 минут кеткенде Алматыдан Нұрсұлтанға бағытталған Бек Air әуе компаниясының ұшағы радардан жоғалып кетті. Көп кешікпей апатқа ұшады. Жаңа ғана келіп түскен ақпарат, әуе кемесінде Украина, Қырғызстан, Қытай және Қазақстан азаматтары болған. Яғни, мына жерде сөзбесіз оқи кетсем, ұшақ бортында жалпы 5 экипаж мүшесі мен 93 жолаушы болған екен. Оның екеуі Украина, біреуі Қырғызстан, тағы біреуі Қытай азаматтары, ал қалғандары қазақстандықтар. Оқиға салдарынан 12:30-дағы жағдай бойынша 12 адам, оның ішінде экипаж командирі қаза тапты. Алматы қаласының түрлі медициналық мекемелеріне 49 адам жатқызылған, олардың 18-нің жағдайы өте ауыр, қалғандарына медициналық және психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Қауырт желіге 603 қоңырау түсті. Құтқару жұмыстары жалғасуда деп жазылған шұғыл ақпаратта. Алдауға қалған Бек Air әуе компаниясы болса, жұртты сабырға шақырып жатыр. Ұшағы апатқа ұшыраған фирма қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып, ресми мәліметтер шықпайынша өзге ақпараттарға сенбеуге шақырып отыр. Ғаламторда жарияланған мәлімдемеде марқұмдардың отбасына қажетті көмектің көрсетілетіні де жазылған. Апатқа байланысты Нурсултан Назарбаев әуежайында арнайы штаб құрылып жұмыс істеп жатыр. Ол жерде тілшіміз Оңғар Алпыспай ұлы бізбен тікелей байланысқа шығады. Оңғар, сөз өзіңде. Рахмет Армангүл, біз әлі де Нұрсұлтан Назарбаев әуежайында тұрмыз. Бұл жердегі штабтың жұмысын бақылап жатырмыз. Дегенмен таңғыға қарағанда бұл жерге келіп көмек сұраушылардың легі біршама бәсеңдеген. Қазір осы жерде кезекшілікте болған психологтардың, дәрігерлердің, құтқарушылардың бір тобы өз жұмыстарына қайтты. Басқа қала ішіне ал кезекші топтар, яғни дәрігерлер, психологтар, құтқарушылардың кезекші топтары ғана осы жерде жұмыстарын жалғастырып жатыр. Дегенмен жедел жәрдем қызметінің бірнеше көлігі әлі де осы жерде кезекшілік атқарып жатыр. Олар кез келген уақытта, кез келген жағдайда көмек көрсетуге дайын. Штаб жұмысының қорытындысын алдағы уақытта бізбен бөлісуге уәде берді мамандар. Одан бөлек бұған дейін айтқанымыздай, осы Нұрсұлтан қаласындағы туыс-туғандары, жаңағы ұшақта болған жолаушылардың туыс-туғандарын Алматыға жіберу бойынша жұмыстар басталып кетті. Дәл қазіргі уақытқа дейін 5 адам осы Нұрсұлтан қаласынан Алматыға ұшатын ұшаққа отырғызылып, тегін жеткізілді. Олар қазір Алматы қаласындағы өздерінің туыс-туғандарының жақындарының жанында. Бұдан өзге де алдағы уақытта ақпараттар болатын болса, сіздермен бөлісуге дайынбыз. Барлығы біздің назарымызда. Рахмет Оңғар. Сөз өзіңізде. Рахмет Оңғар, тың ақпараттарды күтеміз өзіңнен. Апаттан зардап шеккендерге шұғыл түрде қан керек. Сондықтан дәрігерлер алматылықтардан көмек сұрайды. Қол ұшын созамын деушілерге мына мекенжайларға барып қан тапсыруларына болады. Алматы қаласы Бұқар Жырау көшесі 47-ші үй. Телефон 274-31-99 және Алматы облысы қан тапсыру орталығы Қаскелең кенті Аблайхан көшесі 42-ші үй. Телефон 872-77-12-28-04. зацепились. Это Бек Air. И не видно, вот она, Бек Air. Люди просят скорую, она не едет. Разбито много людей. Много трупов уже. Многих спасли, вытащили. Вот спасатели работают. Ужасно. Бек Air. Кружение 20 минут. Только вот эта машина только подъехала. И какая-то охранная машина детей забирает. Больше никакой помощи, скорой помощи нету. Медицинских нету. Валера, Андрей, освободи место. Андрей, лично уберите носилки. Ага. Штаб создали именно в автомашине Ивека белой. По предварительным сейчас вот есть 7, 8, 12, 14 уже. Это жилой дом. Викидай, привет. Рейс 21.00 авиакомпании Bek Air вылетел 7 часов 22 минуты, 7 часов 25 минут пропал с радара. От взлетной полосы метров 500 вправо упал на жилой дом. В жилом доме никто не проживал. В данное время уже спасли 82 человека. Есть выжившие. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы маңында ұшақ апатынан адамдардың қаза болуына байланысты ертең, яғни 28-ші желтоқсанда жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялады. Оқиға орнынан тағы да тілшіміз Бауыржан Жақсымбет байланысқа шыққалы тұр екен. Бауыржан, сөз өзіңізде. Бауыржан, байланыстасыз? Ішкі істер министрлігі Алматы қаласы маңындағы ұшақ апатына байланысты сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады. Ішкі істер министрлігінің Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 344-ші бабының 3-ші тармағы бойынша әуе көлігі жүрісі немесе оларды пайдалану қауіпсіздігі қағидаларын бұзу бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ішкі істер министрлігі орталық ақпараттың Алматы және Алматы облыстық көліктегі полиция департаментінің сонымен қатар төтенше жағдайлар комитетінің қызметкерлерінен тәжірибелі тергеушілер, криминалистер жасақталған жедел тергеу тобы құрылған. Ведомство мәліметі бойынша оқиға орны күзетке алынған. Апат болған жердегі жұмыстарды үйлестіру үшін ішкі істер министрлігінің орынбасарлары, полиция генерал-майорлары да қатысып отыр. Айта кетейік, бүгін таңда Алматыдан Нұрсұлтан қаласына ұшып шыққан 95 жолаушысы бар, 5 экипажы бар мүше ұшақ апатқа ұшыраған болатын. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев ұшақ апатына кінәлілер заңға сәйкес қатаң жазаланатын туралы да мәлімдеген болатын. Әзірге мендегі бар ақпарат осы, әріптестер. Рахмет көп-көп. Жаңа ғана келіп түскен шұғыл ақпарат, ұшақ соғылған үйдің ішінде ешкім болмапты бақытқа қарай. Бұл туралы Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің басшысы хабарлаған екен. Мен қазір оның сөзін сөзбесіз оқып берсем. Ерлан Әділбековтің айтуынша, апат болған жерде Алматы және Алматы облысының төтенше жағдайлар департаменті, ұлттық гвардия, жедел құтқару тобы, апаттар медицина орталығының қызметкерлері жұмылдырылған. Барлығы 776 адаммен 119 техника жұмыс істеп жатыр екен. Сондай-ақ Алматы қаласының 35 жедел жәрдем көлігі тартылыпты. Алматыда болған әуе апатынан қаза тапқандардың саны 15 адамға жетті. Алдағы сағаттарда төтенше жағдай мамандары орталық коммуникациялар қызметіне келіп, соңғы ақпараттарды жеткізеді деп жоспарланған. Бүгін таңертең Алматыда 95 жолаушысы, 5 экипаж мүшесі бар ұшақ апатқа ұшырады. Радардан жоғалып кеткен әуе кемесі Бек Air әуе компаниясына тиесілі. Ұшақ әуежайдан тысқары аумақта қоршауы бар нысанға барып құлаған. Кейбір деректер бойынша жер үйге соғылған, абырой болғанда үстіне ұшақ құлаған үйде адамдар тұрмаған. Төтенше жағдай мамандары ұшақ ішіндегі адамдарды дереу қауіпсіз жерге шығарып, жедел медициналық көмек көрсетті. Осы апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінің шұғыл желісі іске қосылды. Айта кетейік, бүгін таңертең 7-ден 5 минут кеткенде Алматыдан Нұрсұлтанға бағыт алған Bek Air әуе компаниясының ұшағы радардан жоғалып кетті. Көп кешікпей апатқа ұшырағаны белгілі болды. Дауға қалған Bek Air әуе компаниясы жұртты сабырға шақырып жатыр. Ұшағы апатқа ұшыраған фирма қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып, ресми мәліметтері шықпайынша өзге ақпараттарға сенбеуге шақырып отыр. Ғаламторда жарияланған мәлімдемеде марқұмдардың отбасына қажетті көмектің көрсетілетіні де жеткізілген. Ұшақта болған жолаушылардың тізімі шықты. Ресми дерек бойынша ұшақта 95 жолаушы, 5 экипаж мүшесі болған. Қазір зардап шеккендерге медициналық, психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Әуе апаты салдарынан қаза тапқандардың ішінде генералдар кеңесі қоғамдық бірлестігінің төрағасы, ішкі істер министрлігінің ардагері генерал-майор Рустем Қайдаров та бар. Бұл ақпараты қоғамдық бірлестіктің мүшесі Махмұт Төлеғұсов растап отыр. Рустем Қайдаров 1940 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Бесқарағай ауданында дүниеге келген. Осы саладағы еңбегі үшін ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қызметкер атағымен және парасат орденімен марапатталған. Ұшақ апатынан қайтыс болғандардың ішінде біздің әріптесіміз Informburo KZ порталының редакторы Дана Круглова да бар еді. Ол жаңа жыл мерекесін осы Нұрсұлтан қаласындағы ата-анасымен қарсы алмақшы болыпты. Ұшақ апатынан зардап шеккен жолаушылармен қазір психологтар жұмыс істеп жатыр. Мамандары қайтыс болғандар мен жарақат алғандардың туған туыстарына, жақындарының қай ауруханада жатқаны туралы ақпарат беріп жатыр. Олар қайғылы оқиғаға ұшырағандар мен аман қалғандарды тізімнен іздеп жәрдемдесіп жатыр. готовой бригадой скорой медицинской помощи. Жедел жәрдем қызметінің 5 бригадасы дайын тұр. 20 психолог, дәрігерлер, қажетті мамандардың барлығы. Осы жерде зардап шеккен азаматтардың туған туыстарына көмек көрсетуге әзірміз. Барлықтарына енді шыдамдық, сабырлық тілеймін. Барлықтарына аман болайын, осындай жағдай болмасын деп тілеймін. Тағда шұғыл түскен ақпарат, Бек Air билеттерін 31 желтоқсанға дейін қайтару керек деген мәлімет шығып жатыр. Бұл мәліметті индустриялар және инфрақұрылымдық даму министрлігінің баспасөз қызметі, яғни арнайы хабарламаларда, әлеуметтік желілерде, сайттарда жариялаған. Нақтырақ оқып кетсем, Бек Air әуе компаниясындағы жағдайға байланысты барлық жолаушы 2019 жылдың 31 желтоқсанына дейін жоспарланған рейстердің әуе билеттерін толықтай қайтарып алуы тиіс, яғни алуы керек делінген хабарламада. Ал осы жантүршігерлік апаттан кейін Бек Air әуе компаниясының қызметі уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ елімізде Fokker 100 ұшағының ұшуына да әзірге тыйым салынды. Өйткені арнайы құрылған комиссия мен тергеушілер тобы дәл осы ұшақ түрімен болған оқиғаға не себеп болғанын анықтауы тиіс. Оның үстіне бұл Fokker 100 әуе кемесімен болған алғашқы келеңсіз жағдай емес. 3 жыл бұрын Бек Air әуе компаниясына тиесілі осындай ұшақтың алдыңғы шассиі шықпай қалған. Есте. Сөйтіп 1 сағат бойы әуеде қалықтап, ақыры көбік төгілген алаңға қонған еді. Абырой болғанда жолаушылар аман қалған болатын. Жалпы Fokker 100 Нидерландыда шығарылған жолаушы ұшағы. Алғаш рет 1986 жылы әуеге көтерілген. Елімізде 2013 жылдан бері пайдаланылады. Максималды жылдамдығы сағатына 856 шақырым, салмағы 24 тонна, 107 жолаушы сият, 2 қозғалтқышы бар. Айта кетерлігі Бек Air тағда шұғыл келіп түскен ақпарат. Апатқа ұшыраған Бек Air ұшағының командирі қаза тауыпты. Бұл туралы төтенше жағдайлар комитеті, яғни ішкі істер министрлігіне сілтеме жасалған. Бұл ақпаратты оқи кетсем. Әуе кемесінің командирі Мұрат Баев Марат Ғаниұлы, ол 1962 жылы дүниеге келген екен, оқиға орнында қаза тапты делінген. Жалпы осы апатты жағдайда құлаған ұшақтың техникалық сипаттамасына тоқталатын болсақ, ұшаққа 107 жолаушы сияды, салмағы 24 тонна, ұзындығы шамамен 35 метрден астам, биіктігі 8,5 метр. Ұшақ сағатына 845 шақырым жүруге қауқарлы. Жалпы Fokker 100 ұшағы Нидерландыда шығарылған. Алғаш рет 1986 жылы әуеге көтерілген. Елімізде 2013 жылдан бері пайдаланылып келеді. Айта кетерлігі Бек Air компаниясында осындай 9 Fokker бар. Алматыда болған әуе апатынан қаза тапқандардың саны 15 адамға жетті. Алдағы сағаттарда төтенше жағдай мамандары орталық коммуникациялар қызметіне келіп, соңғы ақпараттарды жеткізеді деп жоспарланып отыр. Бүгін таңертең Алматыда 95 жолаушы, 5 экипаж мүшесі бар ұшақ апатқа ұшырады. Радардан жоғалып кеткен әуе кемесі Бек Air әуе компаниясына тиесілі. Ұшақ әуежайдан тысқары аумақта қоршауы бар нысанға барып құлаған. Кейбір деректер бойынша жер үйге соғылған. Абырой болғанда үстіне ұшақ құлаған үйде адамдар тұрмаған. Төтенше жағдай мамандары ұшақ ішіндегі адамдарды дереу қауіпсіз жерге шығарып, жедел медициналық көмек көрсетті. Осы апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінің шұғыл желісі іске қосылды. Айта кетейік, бүгін таңертең 7-ден 5 минут кеткенде Алматыдан Нұрсұлтанға бағытталған Бек Air әуе компаниясының ұшағы радардан жоғалып кетті. Көп кешікпей оның апатқа ұшырағаны белгілі болды. Всего 100 человек было, 95 пассажиров, 5 экипажей. Муки-то ты кто по счету? Что, 10-й что ли? Которые первые сюда прибыли. Трупы куда сейчас везут? В морг, везут. Который морг? Городской морг везут. Госминистр. Турсистки, где? Где Чирке? Где? Сотрудники максимум, Все, говорят, все Дарек разгребает. Валера, извините. Андрей, освободи место. Андрей, лично уберите носилки. Кто есть чист? Ага. Андрей, лично уберите носилки. Кто есть чист? Городской морг везут. Госминистр. Турсистки, где? Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алматы маңында ұшақ апатынан адамдардың қаза болуына байланысты ертең, яғни 28 желтоқсанда жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялады. Апатқа байланысты Нурсултан Назарбаев әуежайында арнайы штаб құрылып жұмыс істеп жатыр. Ол жерде біздің тілшіміз Оңғар Алпысбайұлы жұмыс істеп жатқан жаңа айтқанбыз. Оңғар тағы да байланысқа шықпақшы. Оңғар, сөз өзіңде. соңғы ақпараттарыңды айтсаң. Рахмет Армангүл, тағы да қайырлы күн құрметті телекөрермендер. Біз міне Нұрсұлтан Назарбаев әуежайының ішіндеміз. Қазір бұл жерде көріп тұрғанымыздай қазір адам көп, яғни әуежай өзінің жұмысын штаттық режимде баяғыдай жалғастырып жатыр. Дегенмен мына жерде Бек Air әуе компаниясының кассалары орналасқан. Бұл жерде адамдар өздерінің билеттерін кері қайтарып жатыр. Яғни Бек Air-дің барлық бағыттағы ұшақтары тоқтатылғаны, уақытша тоқтатылғаны белгілі. Сондықтан Нұрсұлтаннан басқа бағытта ұшатын тұрғындар қазір билеттерін қайтарып, өздеріне ақшаларын қайтарып алып жатыр. Бірнешеумен тілдесіп көрейік. Біз алдын ала біреумен де келіскен жоқпыз. Нақты сұрайық. Сіз билет қайтаруға келдіңіз бе? Да, я сдаю билет. Можно, пожалуйста, без камер? Пожалуйста. Мы в прямом эфире, нас смотрят миллионы людей. В Казахстане не в прямом эфире, у вас наверняка запись должна быть. В прямом эфире? Да, да, я сдаю билет, я не хочу давать. Кешіріңіз. Саламатсыз ба? Сіз билет қайтарып жатырсыз ба қазір? Қазір мен билетті қайтаруым керек. Мен билет алдым Алматыға 29-ына. Вот қазір вот мына кісіге возвратты бермей жатыр. Өйткені бүгінгі күнге ғана не бар дейді, приказ бар у них. А ертеңгі күнге қайтармай жатыр. А менікі бір күнге білмеймін не деп айтатындарын қазір. У них вот этот невозвратный билет яков. Вот они вот міне мына кісіні интервью алыңыз. Яғни ертең ұшақтар қайтадан ұшырылуы мүмкін деген сөз бе? Білмеймін, оны міне сұраңыз мына кісіден. Ага, саламу алейкум. Категорически не хочу был самолет Меншуга, но категорически не хочу. Моя цель, чтобы они вернули мне билеты. Сейчас я не знаю, что скажу. Түсінікті, жалпы, бізде бар ақпарат бойынша Нұрсұлтан қаласынан бүгін Бек Air-дің 5 рейсі жоспарланған, олардың 5-еуі де толықтай ұшпайтын болғаны белгілі. Біз қазір кассадағы адаммен сұхбаттасып көрейік. Бері қарай қарасын. Келіңіз. Саламатсыз ба? Сізді болады ма? Билеттерді қай күнге қайтарып жатырсыздар сіздер? Мен ешқандай информация айта алмаймын сізге. Бізде бүгінгі рейсқа бүгінге ғана қайтарылып жатыр деп. Иә, бізде бүгін ғана отмена рейсі. Басқа информация менде қазір жоқ. Ертең ұшу мүмкін, яғни, иә? Ешқандай информация айта алмаймын, білмеймін. Ал бүгінгі билеттерді толық 100% қайтарып жатсыздар ма? Иә. Құнын? Жақсы, рахмет. Бүгінгі ұшақтардың бағасы толық 100% қайтарылып жатыр. Яғни, ал ертеңгі немесе одан кейінгі рейстерге сатылып алынған билеттерге әзірге бұйрық болған жоқ дейді. Яғни, ол билеттердің әлі қайтарылмай ма белгісіз. Дегенмен тұрғындардың өздерінің жаңағы эмоцияларын көрдіңіздер. Олар бұл әуе компаниясымен кейбіреулер тіпті ұшуға бас тартып жатыр. Біз әлі де оқиғаның мән-жайын осы жерден тұрып анықтаймыз. Қанша билет қайтарылады, қай күндерге қайтарылады, оны алдағы шығарылымдарымызда тағы да айтамыз. Мендегі ақпарат осы. Армангүл, сөз өзіңізде. Рахмет, Оңғар. Жалпы осы апатты жағдайда құлаған ұшақтың техникалық сипаттамасына тоқталатын болсақ. Ұшаққа 107 жолаушы сыяды, салмағы 24 тонна, ұзындығы шамамен 35 метрден астам, биіктігі 8,5 метр, ұшақ сағатына 845 шақырым жүруге қауқарлы. Жалпы Фокер 100 ұшағы Нидерландыда шығарылған. Алғаш рет 1986 жылы әуеге көтерілген екен. Елімізде 2013 жылдан бері пайдаланылып келеді. Айта кетерлігі, Бек Air әуе компаниясында осындай 9 Фокер бар. Апаттан зардап шеккендерге шұғыл түрде қан керек. Сондықтан дәрігерлер алматылықтардан көмек сұрайды. Қол ұшын созамын деушілерге мына мекенжайларға барып, қан тапсыруларына болады. Алматы қаласы, Бұқар Жырау көшесі, 47-ші үй. Телефон 2-74-31-99 және Алматы облысы қан тапсыру орталығы, Қаскелең кенті, Аблайхан көшесі, 42-ші үй. Телефон 8-72-77-12-28-04. Алматыда болған әуе апатынан қаза тапқандардың саны 15 адамға жетті. Алдағы сағаттарда төтенше жағдай мамандары орталық коммуникациялар қызметіне келіп, соңғы ақпараттарды жеткізеді деп жоспарланып отыр. Бүгін таңертең Алматыда 95 жолаушысы, 5 экипаж мүшесі бар ұшақ апатқа ұшады. Радардан жоғалып кеткен әуе кемесі Бек Air компаниясына тиесілі. Ұшақ әуежайдан тысқары аумақта қоршауы бар нысанға барып құлаған. Кейбір деректер бойынша жер үйге соғылған. Абырой болғанда үстіне ұшақ құлаған үйде адамдар тұрмаған. Төтенше жағдай мамандары ұшақ ішіндегі адамдарды дереу қауіпсіз жерге шығарып, жедел медициналық көмек көрсетті. Осы апатқа байланысты төтенше жағдайлар комитетінің шұғыл желісі іске қосылды. Айта кетейік, бүгін таңертең 7-ден 5 минут кеткенде Алматыдан Нұрсұлтанға бағытталған Бек Air әуе компаниясының ұшағы радардан жоғалып кетті. Көп кешікпей апат ұшырағаны белгілі болды. Ал дауға қалған Бек Air әуе компаниясы болса, жұртты сабырға шақырып жатыр. Ұшағы апатқа ұшыраған фирма қаза тапқандардың отбасына көңіл айтып, ресми мәліметтер шықпайынша өзге ақпараттарға сенбеуге шақырып отыр. Ғаламторда жарияланған мәлімдемеде марқұмдардың отбасына қажетті көмектің көрсетілетіні де жазылған. Әуе апаты салдарынан қаза тапқандардың ішінде генералдар кеңесі қоғамдық бірлестігінің төрағасы, ішкі істер министрлігінің ардагері генерал-майор Рүстем Қайдаров та бар. Бұл ақпаратты қоғамдық бірлестіктің мүшесі Махмұт Төлеғұзов растап отыр. Рүстем Қайдаров 1940 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Бесқарағай ауданында дүниеге келген. Осы саладағы еңбегі үшін ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қызметкері атағымен және парасат орденімен марапатталған. Ұшақ апатынан қайтыс болғандардың ішінде біздің әріптесіміз Informburo кезет порталының редакторы Дана Круглова да бар еді. Ол жаңа жыл мерекесін осы Нұрсұлтан қаласындағы атанасымен қарсалмақшы болыпты. Ұшақ апатынан зардап шеккен жолаушылармен қазір психологтар жұмыс істеп жатыр. Мамандар қайтыс болғандар мен жарақат алғандардың туған туыстарына жақындарының қай ауруханада жатқаны туралы ақпарат беруде. Олар қайғылы оқиғаға ұшырағандар мен аман қалғандарды тізімнен іздеп жәрдемдесіп жатыр. Әзірге осы, бірақ ұлттық арнаның тікелей эфирі келесі сағаттарда да жалғасады. Ұлттық арна осындай қиын қыстау кезеңде әр қашан халқының жанында екенін айтқымыз келеді.